Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Біздің бүгінгі тақырыбымыз Calculation of the speed of light. Жарықтың жылдамдығын өлшеу. The speed of light is a very important fundamental constant known with great precision today due to the contribution of many sciences. Up until the late 1600s, light was thought to propagate instantaneously through the ether, which was a hypothetical massless medium distributed throughout the universe. Galileo was one of the first to question the infinite velocity of light, and his efforts began what was to become a long list of many more experiments, each improving the accuracy. Жарық жылдамдығын 1600 жылдардан бастап зерттеу басталған. Бұрын бұл эфир арқылы таралатын болып есептелген, бірақ Галилео негізгі тұжырым жасаған жарықтың жылдамдығы шекті, белгілі бір жылдамдығы бар екен. Everyday experience shows that the propagation of light is instantaneous. For when we see a piece of artillery fired at great distance, the flash reaches our eyes with lapse of time. Неге жарықтың жылдамдығы шекті деген тұжырымға келген? Себебі бір жерде біз жарықты көрсек, flash, ол белгілі бір уақытта бізге жетеді. Сондықтан да бұл жұмыс туралы бұл 1638 жылы Лейденді жариялаған. 1667 жылы Лантерн эксперименті. Two people, A and B, with covered lanterns, went to the tops of hills about 1 mile apart. Лампа сабар екі адам, А, Б, екі шыңға шыққан, мұны суреті. Мұналар лампа ұстап тұрған. As soon as B sees A's lights, he uncovers his own lantern. Б, А-ның жарығын көрген соң, ол өзінің жарығын бүгей бастайды. Measure the time from when A uncovers his lantern until A sees B's light, then divide this time by twice the distance between the hilltops. Мұна қарапайым формуламен есептеген 2D бөлінген Т, 2D дегеніміз, мұна 2 шын арасындағы қашықтық, Т дегеніміз жарық жететін уақыт. Human reaction times are approximately 0.2 second. Too slow to determine C with any accuracy. Proved speed of light was finite and showed that the light travels at least 10x faster than sound. Бұл жылдамдықта тек жарық жанағы дыбыстан көрі 10 есе артық жылдамдықпен жүретіні анықталған. Көрпірістер бұл бұның дәлдігі үлкен емес. Бұл лантерн эксперимент. Лантерн деген шам бойынша. Longitude Jupiter's moons. Thousands of men were lost at sea because there was no accurate way of determining longitude. Galileo proposed using an eclipse of one of Jupiter's moons to determine the difference in longitude between two places. Екі жердің координатын есептеу үшін Юпитердің серіктерін Галилей қолдануға ұсынды. Олаф Рёмер took up the task of using Jupiter's moons to determine longitude. Бұны Рёмер жасаған. Так, Рёмер noticed variations in the eclipse time of Io, the innermost moon of Jupiter. When the Earth moved away from Jupiter, the moon appeared to stay behind the planet 22 minutes longer than when the Earth was moving towards Jupiter. Мұна әдісте Рёмер қолданған, ол Юпитердің серіктерін қолданған. Мұнда D1 минус D2 бөлінген, T1 минус T2, мұнда T2. Time of eclipse when the Earth is moving toward Jupiter. Time of eclipse when the Earth is moving away. Мұнда жер Юпитерге жақындаған уақыт, мұнау алыстаған уақыт. Distance the Earth moves during T2. Now, D2, T2 уақытында, жердің жүрген уақыты, но T1 уақытында.
Рюмердің алған жылдамдығы 2.1/10 дәрежесіндегі метр секунд бұл 1676 жыл. 1728 жылы бұл Bradley and the Stellar Aberration. Stellar aberrations cause apparent positions of stars to change due to motion of Earth. Мынау бізде жұлдыздармен қатысты. Бұл жұлдыздардың аберрациясын есептеп, Bradley 301,000 км/с жылдамдықты алған. Бұл көріп тұрғандай, бұл бізде жақын болып тұр. 1849 жылы Физо эксперименті. Used a slit to produce a narrow beam of light. Жарықтың өте кішкентай шоғырын алу үшін кішкентай ғана саңылау қолданған. Light travels through the spaces of coil reflects of mirror. Мұнда әрине айна қолданған. He adjusted the rotational speed of the coil until the light passes through the next space on the wheel. Мұл жаңағы жарықпен мына айналатын мына деталь колесо осының айналмалы жылдамдығын есептеген. Бұл формула бойынша 2D көбейту V бөлінген кішкентайды. D дегеніміз distance between the wheel and the mirror. Мына дөңгелек пен айнаның арасында қашықтық. V мына дөңгелектің айналатын жылдамдығы кішкентайды. Мына дөңгелектің тістері арасындағы қашықтық. Бұл бойынша 3.1/10 оның 8-ші дәрежесі метр секунд. Бұнда бізде Физо эксперименті. 1851 жылы Физо экспериментінде мында бізде мынандай конструкция қолданған. Мында неше түрлі 4 айна қолданған. Және мында су қолданған. Бұл бойынша бұл да Физоның келесі эксперименті. Максвеллдің 1865 жылы теориялық негізгі тұжырымдамашы. Maxwell equations predict that these waves should travel at a speed which just happens to be the speed of light. Максвеллдің тұжырымдамасы бойынша жарық бұл электромагниттік толқын. Жарықтың жылдамдығын табу үшін бұл мына формуланы қолданған. 1/2 эпсилон мю. Эпсилон бұл бізде диэлектрикалық тұрақты, мю бұл бізде магнит тұрақтысы. Maxwell's theory held that light is an electromagnetic oscillation, as are radio waves, microwaves, infrared, X-rays, gamma rays. Maxwell-дің негізгі теориясы бұл жарық, бұл электромагниттік тербеліс. Бұған радио толқындар, микро толқындар, инфрақызыл, рентген сәулелері, гамма сәулелері. Фуко эксперименті 1875 жылы. Мұнда бұл негізгі мына формула, өздеріңіз көріп тұрсыздар, бұл айнаны қолданған. Бұл тұрақты айна, айналатын айна, мынау жарықтың көзі, жарықтың көзі айналатын айнаға барып, мынау бір жағы стационар айнаға барады, бір жағы белгілі бір жол жүреді. 1878 жылы Майкельсонның эксперименті, бұл айналатын айна, тұрақты айна және телескоп. Бұл бойынша 299/792 км/с шыққан. Майкельсон интерферометрі, мұны көріп тұрғандай, бұл да айналардан тұрады, жарық көзінен. 1887 жылы Майкельсон Марли эксперименті, 1891 Блондлот параллель сымдарынан тұратын. Selected frequencies were transmitted along a pair of parallel wires reflected at the far end. Бұл электр сигналдарына негізделген. This created a system of stationary waves with nodes and antinodes spaced at irregular intervals.
Knowing the frequencies and the distance between nodes, the speed of the radiation could be determined. At experiment Blondlot, it was 297.600 kilometers per second. Double жиіліктерді қолдана. SN эксперименті 1950. Мұнда өзеніз көріп тұрсыздар, өте күрделі схема. Radiation to produce standing waves in a closed hollow metal cylinder. Бұл SN жаңағы қуыс метал цилиндр жабық цилиндрына тұрақты толқындарды пайда болу үшін сәулеленуді қолданған. Мұнда және 9.5 ГГц, 9 ГГц, 6 ГГц тұрақты толқындар пайда болған. Және сы есептелген бұл 299-792 километр секунд. 1958 жылы Фрумның эксперименті. Бұлда нелерді электромагниттік көздерді қолданған. Так. Енді мынау тарихи қандай дәлдікпен есептелген. Негізі Галилео өте дұрыс емес, содан кейін Рёмер 2.14, 3.08, 3.14 өздеріңіз көріп тұрсыздар және дәл жаңағы біз 3.10-ның 8 дәрежесі метр секунд деп алсақ, бізде халықаралық келісілген үлкен дәлдікпен алған жарықтың жылдамдығы бұл 2.99792408. Бұл ең дәл жарықтың жылдамдығы. Так, why would so many scientists throughout the last four centuries spend so much of their careers to make an accurate measurement of the speed of light? A small error in C causes an enormous error in distance measurements to stars. Жарық, мысалы қарап тұрсаңыз, 2-де 9, 3 бұлай қарап тұрсаңыз, ешқандай қатты айырмашылығы жоқ, бірақ жұлдыздарға дейін қашықтықты өлшегенде, бұл өте маңызды. Einstein's theory of relativity wouldn't be possible without first discovering that C is invariant in different reference frames. C, бұл жарықтың жылдамдығы, әр түрлі санақ жүйелерінде инвариантты шама деп алмағанда, Эйнштейннің салыстырмалы теориясы мүмкін емес болар еді. Инвариантты шама дегеніміз кез келген санақ жүйесінде өзгермейтін шама. These experiments eventually led to the redefinitions of the meter in 1963. Бұл эксперименттердің нәтижесі метрді қайта есептелуіне алып келді. Метрдің негізгі мерасын дұрыстауға. Осылай біз жарықтың жылдамдығын өлшеу эксперименттеріне шолу жасадық. Назарларыңызға рахмет. Thank you for your attention.